ондай болды Қазақстан Премьер Лигасында да соңғы кездер Қазақстан жалпы футболына төңірегінде ондай нәрсе болмаған еді. Өте бір көңілімізді қауыштырған бір жақсы жағдай болған еді. Тамаша соққы қазір ортада. Және сол Ақтөбеліктердің бұл шабуылы немен аяқталды екен және екі! Александр Мокин бұл жерде Бұрдың сол сияқты ғой. Бразилиялықтар футбол деген кезде шабуыл деген кезде гол соғу деген кезде Азербайжан және әуелет асырған пасы назар болды. Барлығын тамаша жасады да ең соңғы пасты дұрыс жасамады. Әлі де болса әуелет асырылған пастар келіп жетуден және соққы бұл жерде тырбалды Андрей Финонченко сол қапталға Муртазаев оң қапталға кетті және Муртазаев өзінің жас футболшы екендігін әлі де болса мықты екендігін дәлелдеді. Ал бұл осының алдындағы жағдай мінекей солай. Мирошниченко пас Мокин қайтарды қазір бірақ не тұрғанмен де соққы жоқ. Неко қайтарған болатын бұл жерде. Никола Васильевич келіп жағдайды реттестірді. Данило Неконың осымен гол соғатын екінші мүмкіндігі орын алып отыр қазір. Қадыр мен Дағайын Ақтөбенің шабуылы азда болса өткір болуда. Расымен де қарымта шабуылдар нағыз суперкубоктың финалы екендігі көрініп те жатыр мінекей. Естеріңізде болса дәл былтырғы суперкубокта Астана мен Шахтер бұл футболшыны Астана командасы өз сапында көруге дайын екен және Роман Муртазаев соққы Финонченко жете алмады. Роман Муртазаев сәл оңға қарай тепсе жоқ енді Сидельников тұр Сидельновке теуіп тұр енді қайтармағанда не істейді келіп тұрған доп сәл қапталған жатқан өнерде ұнап отыр бізге десек болады және қауіпті жағдай офсайд офсайд ойыннан тыс қалып кетті қазір бұл жерде тағы да сол қаптал арқылы бұл жерде малый болған еді мінекей баспен пас берген сәтте офсайдта қалып кеткен екен айбаланың асырылған пас және бірінші болып кім жетеді ақтөбеліктер жеткен бірақ соңғы сәтте Шахтер футболшылары допты айбаланынан аулақтатып үлгерді. Шахтер футболшылары қорғаушылары өте керемет ойнауда Марат Хайруллин шабуылға араласуда бір орында тұратын емес қорғаушылардың басын айналдырып жатыр десек болады және соққы жасауға болады соққы жасалды бірақ қақпадан сәл ғана биік кетті Александр Гейнрих Мокиннің қолы тиген жоқ бұл допқа бірақ бұрыштаманы көрсетуде өзбек легионері дей тұрғанмен тамаша бір қауіпті шабуылдардың бірі болды қақпаға тура бағытталған соққы сәл ғана биік кетті мінекей қайталау барысында тағы да көріп отырсыздар дәл айып алаңына ене бере тепкен болатын оған басты қарат белсендірек өнер көрсетті Арзуманян тамаша комбинация қазір Хайруллин ортада Гейнрих соққы бақтауға болады және бақталды штанга өте тамаша комбинация қазір ақтөбеліктер ұйымдастырды өздеріңіз байқадыңыздар тамаша мінекей бағанан бері ақтөбеліктердің көрсете алмай жүргені осы еді ғой шіркін негізі Мокин қайтарған штангаға тиген қақпа бағанына тиген Кападзе берген Хайруллинге Хайруллин Гейнрихке қалдырған өте тамаша алдап өткен және содан кейін Васильев мен Самат тергеусіздер екеуі де алматылық төрешілер қазір сол қапталдан тағы да тамаша шабуыл Шахтер футбол клубының 9-ші нөмірдегі Михрет Топчагиш өте белсенді ойнауда және Олан Қонысбаев соққы жасауға мүмкіндік болған жоқ Марат және соққы Андрей Сидельников бұл тұста керемет қырағылық таныта білді соққыны бағыттаған Роман Муртазаев болу керек иә дәл солай ал Кумыковтың қазір жүрегі бір дір еткен сәті Роман Муртазаев көтеруге дайын 6-1-дей футболшы жүр айып алаңында және қақпаға бағытталды соққы және қақпада сәл ғана санаулы сантиметрлер ғана қиыс кетті бірақ доптың барар бағытын Андрей Сидельников те тамаша тапқан болатын баспен соққы жасаған Никола Васильевич назарларыңызда мінекей керемет бұрыштама добы болды қазір қайталау барысында тағы көреміз мінекей Финонченко көтерді баспен тамаша бағыттады бірақ арада допты асырды және допқа қарамай жүгіруді қазір Марат Хайруллин және допты тартып ала білді бұл жігіттер Гейнрих Некоға пас және гол Данило Неко кездесудің есебін ашты есеп
1-0. Ақтөбе командасы алға шықты. 13-ші сектор Ақтөбенің тентектері Астана аренаны көкке басына көтеруде. Есеп 1-0 Ақтөбеліктер алға шықты. Қазақстанның чемпиондары гол соқты. Негізі Суперкубоктың тарихында чемпион болған командалар көп рет жеңіске жеткен екен. Сонымен көреміз қандай жағдай орын алатын ойынның. Енді қызығы көркі қыза бастады деп айталамыз. Енді Шахтер қарымта шабылдар ұйымдастырмақ. Сонымен футболдан Қазақстанның 2014 жылғы маусымының ең алғашқы голын Данила Неко соғып отыр. Бразилиялық футболшы, шабуылшы бүгін өте керемет жылдам ойнаған және керемет гол. Оған пасты берген Александр Гейнри екен тамаша. Ақтөбеліктердің тағыда жылдам шабуылы Александр Гейнрих, бірақ пас беретін ешқандай футболшы жоқ. Өз жеке шеберлігіне үміт артуы тиіс. Қақпаға бағытталды соққы және керемет. Александр Мокин тамаша тоса білді бұл допты. Бірақ Гейнрихтің де керемет шеберлігін атай кетуге тиіспіз. Пас беретін әріптесі жоқ, сондықтан өзі финт жасап қақпаға соққы жасады. Мақсат Байжанов ортада. Барыбаев. Білесіздер. Шахтердің шабуылы қаптал арқылы тағы да асырылған доп. Және Мақсат Байжанов допты қақпаның сыртындағы 13-ші секторға қарай жіберді. Ақтөбенің жанкүйерлерінің адресіне қарай. Жақсы жатпаған шығар. Доп бұл жерде тоқтатпай тебуге тырысты Мақсат. Жап жақсы шабуыл болған, мінекей қайталау барысында көріп отырсыздар. Айып алаңына асырылған доп, Ұлан Қонысбаев жете алмаған екен бұл допқа. Ал соңғы болып түйіндеген Мақсат Байжанов қақпадан қалды. Әлі де Гейнрих, Хайрулин соққы және Александр Мокин. Мінекей өзінің сол аяғымен, сиқырлы сол аяғымен керемет соққы жасай алды Марат Хайрулин. Бірақ Александр Мокиннен шеберлік асыралған жоқ. Шахтердің жылдам шабуылы, бірақ бұл шабуыл аяқсыз қалды. Неко. Соққы жасауына мүмкіндік бар, бірақ Гейнрихпен бірге ойнады. Гейнрихтің керемет соққысы, бірақ оған дейін. Онда әрине бүкіл тірек орта жүрмеген кезде бүкіл футбол командада жүрмеген. Хайрулинге пас жетті енді. Гейнрихке пас асырды. Гейнрихке пас дұрыс жетпейтін секілді. Тамаша жетті, бірақ Гейнрихте соққы жасай алды. Бар күшін салады Байжанов. Және мүмкіндік бар, бірақ қақпаға соққы тағы да жасады.